Армысыздар, Алло теле арнасында жаңалықтар ақпараттық бағдарламасы студияда Мақтагүл Тажымұханова. Қазақстанда карантиндік жағдайларда кәсіпкерлік қызметті жүргізу критерийлері енгізілді. Енді облыстың қай аймақта орналасқанына байланысты кәсіпкерлер өз жұмыстарын жоспарлай алады. Мысалы, егер аймақ қызыл аймақта болса, онда жабық базарлар тек дүйсенбіден бейсенбіге дейін, ал егер сары аймақта болса, дүйсенбіден сенбіге дейін жұмыс істейді. Бүгінгі таңда Қостанай облысында 51766 белсенді кәсіпкер бар. Пандемия бизнеске өте қатты әсер еткені белгілі. Олардың көпшілігі қай уақытта жұмыс істей алатынын және қашан жұмыс істей алмайтынын білмей, негізінен жаңа уақыт шектеулермен танысуға уақыттары болмады. Өнеркәсіптің барлық саласы, бұл мейрамханалар, яғни қоғамдық тамақтану саласы, монша мен сауналар, дүкендер, барлық дерлік нысандар хабарласып жатыр. Бұл ұсыныстардың барлығы бас мемлекеттік санитарлық дәрігермен бірге талқыланады. Бұл жұмыс апта сайын жүзеге асырылады, дейді Ренат Дәулетбаев. Бұл жұмыс өз жемісін берді. Енді қызыл, сары немесе жасыл аймақтарға байланысты кәсіпкерлік нысандардың жұмысы реттеледі. Ренат Дәулетбаев жергілікті санитарлық дәрігерлерде өз қауларында осы шешімді басшылыққа алатынын атап өтті. Атамекен кәсіпкерлер палатасының ұсыныстары коронавирусты таратпау жөніндегі үкіметтің ведомствоаралық комиссиясының хаттамасына кірді. 30 қарашада бизнестің жұмысының нақты өлшемдерін көрсететін хаттамалық шешім қабылданды, дейді кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау бөлімінің басшысы Ренат Дәулетбаев. Құжатта театрлар мен кинотеатрлардың залы тек 30%-ға толып жасыл аймақта, ал облысаралық тұрақты емес тасымалдауларда жасыл аймақта 15 адамнан аспай жұмыс істей алатындығы айтылды. Мысалы, жабық азық-түлік және азық-түлікке жатпайтын базарлар біздің облысымыз жасыл аймақта болса, олардың қызметіне рұқсат етіледі. Аймақ сары аймақта болса да рұқсат етіледі, бірақ жексенбіні қоспағанда, дейді Ренат Дәулетбаев. Ал егер қызыл аймақта болса, онда жабық базарлар тек дүйсенбіден бейсенбіге дейін жұмыс істей алады. Айта кету керек, осы құжатқа сәйкес байланыссыз қызметтер, автокөлік жуу, жөндеу, тұрмыстық техника, тазалау қызметтері аймақ қандай түсте екеніне қарамастан шектеусіз жұмыс істей алады. Бұл туристік компанияларға, бизнес орталықтарға, сақтандыру компанияларына, айырбастау пункттеріне, рейстерге, ауыл шаруашылығы мен балық өсіруге, азық-түлік дүкендеріне, гүлдер мен фотосалондарға қатысты. Толық тізімді кәсіпкерлер палатасының сайтынан алуға болады. Естеріңізге сала кетейік, Қостанай облысы қазір сары аймақта. Қостанайдағы шағын ауданының бірінің тұрғындары 30 жыл бойы газды күтті. Соңында оларға газ қол жетімді болатындығы айтылды. Осы жылдың аяғына дейін көгілдір отынға 200 үй қосылу керек еді. Адамдар үйлеріне газ құбырларын тарту үшін бірнеше 100 000 теңге төлет, пештерін алып тастап газды күтті. Алайда олардың қуаныштары су сепкендей басылды. Колесная ряды ауданының тұрғындары газдандыруды 30 жыл бойы күтті. Олар алдымен облыстық басқармаларға, содан кейін елордаға хат жазды. Нәтижесінде 2 жыл бұрын оларға газ берілетінін айтты. Жоба жасалды, мерзімдер бекітілді, тұрғындарға хабарлама берілді. Бірақ бұдан қуаныш ұзаққа созылмады. 2019 жылы биыл бізге газ берілетінін айтты. Барлық құжаттар бар. Биыл желтоқсанға дейін біз газға қосылатынымыз туралы хат та бар. Бірақ бағаналар тұр, бәрі жасалды және үйге газ әкелінді. Бірақ газ жоқ, дейді тұрғын Валентина Чебатарева. Барлығы орнатып қойды, бірақ белгісіз себептермен 200 үйге газ берілген жоқ. Бұл жоба мемлекетке 76 миллион теңгеден астам қаржыға шықты. Газ тарату желілерін үйге қосу үшін тұрғындар 100 мыңдаған несиелер алды. Василий Чебановтың айтуынша, құбырларға, жабдықтарға және басқаларына 800 мың теңге жұмсаған, бірақ одан қайыр жоқ. Әлі күнге дейін ол ескі пешті қолданады, көмір сатып алады, ол да қалтаға салмақ. Газбен жылыту үшін барлығы орнатылды, бірақ іске қосылған жоқ. Әлі күнге дейін пеш шығамыз. Газды күткенімізге 30 жыл болды, дейді тұрғын. Әйтеуір Василий Чебановтың пешін бұзбай қалдырған абырой болды, бірақ пештерін алып тастағандар да бар. Соңында мүлдем жылусыз қалды. Үйді жылыту үшін олар электр жылытқышты бір бөлмеден екінші бөлмеге сүйреп жүруге мәжбүр. 21 ғасырда өмір сүріп жатырмыз. Тіпті ауылда газ бар ғой. Ал біз қалада тұрамыз. Бұл жерде тұратындар негізінен зейнеткерлер, дейді Валентина Чебатарева. Тұрғындар газдың қашан берілетінін білмейді, оған жауап таба алмады. Газ болады деп сендік. Мемлекет бізге ақша бөлгеніне көп рахмет. Біз ештеңені тегін сұрамаймыз. Біз әрбір құбыр үшін төледік, төлейміз де, болашақта да төлейміз, тек қосса екен, дейді тұрғындар. Тұрғындар қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөліміне, Қазтрансгаз аймақтан жауап алуға тырысты, бірақ ешкім олармен байланысқа шықпайды. Олар президентке хат жазып үлгерді. Жауабы облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасынан келді. Онда газбен қамтамасыз етудің мерзімі жазылмаған. Тұрғындар биылғы қысты қалай өткізетіндерін білмейді. Газдың қосылмағанының себебі неде екенін білу үшін біз тиісті бөлімдерге сауал жолдадық. Өзендегі мұздың қалыңдығы 15-20 сантиметрге жетіп, балықшылар қысқы балық аулауға сенімділікпен шыға бастады. Алайда құтқарушылар мұз әлі толық қатпағанын ескертеді. Өзенде өмір мен денсаулыққа қауіп төндіретін орындар әлі де бар. Төтенше жағдайлар басқармасының құрамы рейдке шығып, балықшыларға сақтық шаралары туралы ескертті. Желтоқсанның аязы облыста 19 градусқа дейін байқалды.
Енді осы уақытта пайда болған өзендегі мұз балықшыларға сенімділікті ұялата бастады. Олар сүйікті ісіне қысқы балық аулауға асыға оралды. Бірақ құтқарушылар қазірдің өзінде мұз алдамшы екенін ескертеді. Өйткені мұз әлі мықтап қатпаған. Кейбір жерлерде өмір мен денсаулыққа қауіпті болуы мүмкін. Мұздағы ықтимал қауіпті орындар бұл судың ортасы, ағыстың тереңдігі, сондай алға және кері ағыстардың түйісуі. Мұз қауіпсіздігі бойынша реттер күн сайын өткізіледі. Балықшыларға жадынамалар таратылады, профилактикалық әңгімелер өткізіледі, дейді төтенше жағдайлар департаментінің инженері Айдос Сүлейменов. Күн сайын құтқарушылар өзенде қысқы балық аулаудың 10-ға жуық әуесқойларын кездестіреді. Олардың көпшілігі осы кәсіптің мамандары. Бірақ төтенше жағдай қызметкерлері тіпті кәсіби шеберлік кейде адамды қайғылы жағдайдан құтқармайды, дейді. Биылғы жылы тәжірибелі балықшылар мұздан құлаған жағдайлары болды. 2020 жылы бір жағдай тіркелді. Көлдегі екі балықшы мұздағы қауіпсіздік ережелерін елемей суда қалып қойды. Бұл 16 қарашада болды, дейді Айдос Сүлейменов. 90 айының басынан бастап апаттар туралы хабарлама түскен жоқ. Алайда құтқарушылар балықшылардан сақтық шараларын сақтауды сұрайды. Бұл ата-аналарға да қатысты. Олар балаларын мұқият қадағалап, олардың өзенге түсуіне жол бермеуі керек. Қазір уақытта мұздың қалыңдығы 25-30 сантиметрге жетеді. Бірақ тұтастай алғанда құтқарушылар мұз әлі тиісті деңгейде қатпағанын ескертеді. Әлеуметтік қызметтер порталында бірнеше ай бұрын қолжетімді емес санаттар пайда болды. Мүмкіндігі шектеулі жандар курорттық емделуге және жеке көмекшінің қызметіне, сондай-ақ ымдау тілі маманына портал арқылы тапсырыс бере алады. Портал адамдардың оңалту құралдарын алудың жалғыз жолы болмақ. Қазақстанда қаңтардан бастап мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған оңалту құралдарын алудың баламасы болмайды. 2021 жылдан бастап бұрынғыдай жұмыспен қамту бөліміне келіп қажетті заттарды ала алмайды. Енді адамдар оларға әлеуметтік қызметтер порталы арқылы тапсырыс беруі керек. Ол үшін электрондық сандық қолтаңба болмаңызды. Бірақ белгілі болғандай, барлық адамдарда жаңа іске деген сенімділік жоқ. Облыстағы мүгедектердің тек 80% ғана электрондық сандық қолтаңба алды. Жаңа уақыттың кейбір тенденциялары алаңдатады және адамдар бұрын кездестірмеген қиындықтарды күтуде. Бірақ мемлекеттік қызметкерлер оларды сендіруге тырысады. Интернет болмаған кезде немесе басқа қиындықтар туындаған кезде көмекті кенттер мен ауылдық округтер әкімдерінен, сондай-ақ жергілікті жұмыспен қамту бөлімдерінен алуға болады. Біріншіден, бұл тәуелсіз таңдау, яғни мүмкіндігі шектеулі жанның құралды жеке таңдауы. Екіншіден, белгілі бір өнімді алу мерзімі қысқарады. Содан кейін электрондық сандық қолтаңба бұл оның жеке қолтаңбасы. Оны ешкімге бермейді. Электрондық сандық қолтаңбаны алып жеке қолданады, дейді облыстық әлеуметтік бағдарламаларды үйлестіру басқармасы басшысының орынбасары Әлия Мекебаева. Әлеуметтік бағдарламалар басқармасы облыстың сенімсіздік білдірген тұрғындармен жұмыс жасаудан басқа порталда жергілікті жеткізушілермен де жұмыс істейді. Біздің облыста қазірдің өзінде 46 жеткізуші тіркелген. Олар оңалтудың техникалық және басқа да құралдармен, сондай-ақ жеке көмекшілердің, ымдау тілі мамандарының қызметтерімен қоса курорттық емдеу мүмкіндіктерін де ұсынады. Соңғы 3 санат сайтта 2 ай бұрын болмаған. Мысалы, жеке көмекшіні таңдауда қиындықтар туындады. Енді бұл қызмет жұмыс істейтіні туралы хабарланды. Қазір біз осындай қызметті қалайтын немесе ұсынылатын адамдарды әлеуметтік қызметтер порталына тіркеп жатырмыз. Ол үшін жеке тұлға өтініш береді. Белгілі бір құжаттар пакетін тіркейді. Біз оның құжаттар пакетін қарастырамыз, тіркейміз және жеткізушілер тізіміне енгіземіз, дейді Әлия Мекебаева. Күзде бөлім порталда протездер мен ортопедиялық аяқ киім сияқты жеке заттарды таңдаудағы проблемалар туралы айтты. Содан кейін бұл мәселені адамға жеке құралды таңдауға көмектесетін мамандардың қатысуы мен шешуге тура келеді деп болжанды. Қазір бұл мәселе бойынша шешім қабылданды. Жеке таңдау бойынша мүгедек адам заманауи технологияны қолдана отырып, төменгі аяғының сол жақ протезі қажет екенін біледі. Сондықтан ол өз үшін таңдайды. Оған белсенді арба керектелік. Жақында біз бұл мәселені көтердік. Бастапқыда денсаулық сақтау органдары мүгедекке қандай арба керек екенін ұсынады, дейді Әлия Мекебаева. Әлеуметтік қызметтер порталы оңалту құралдарына тапсырыс берудің жалғыз әдісі ретінде 1 қаңтардан бастап жұмыс істей бастайды. Осы уақытқа дейін мүмкіндігі шектеулі жандарға электронды цифрлық қолтаңба алуға кеңес беріледі. Жаңа жылдың басталуымен барлық 55 әлеуметтік қызметтер порталда қолжетімді болады. Әлеуметтік нысандар қаншалықты жақсы жұмыс істейді және мемлекеттік қызметшілерге не қажет? Осы мәселелерді ауданға жұмыс сапары кезінде мемлекеттік қызмет департаментінің бастығы анықтады. Денисов ауданына жұмыс сапары барысында департамент басшысы жергілікті халыққа қызмет көрсету орталығында болды. Орталық осы уақыт ішінде шектеулі жұмыс істеді. Денисов ауданына жұмыс сапары барысында облыстық мемлекеттік қызмет істері департаментінің бастығы жұмыспен қамту орталығы мен халыққа қызмет көрсету орталығында болды. Халыққа қызмет көрсету орталығында тіпті пандемия жағдайында күніне 70-ке дейін қызмет алушы келген. Барлық қызметтер халыққа қызмет көрсету орталығында көрсетіледі және адамдар бізге көп келеді.
біз тұрғындарға қолайлы жағдайлар толызып жатырмыз. Өзіне өзі қызмет көрсету бұрышы бар. Өзіне өзі қызмет көрсету бұрыштары облыс орталығында тобылда жабылып қалды. Ал бізде пандемия кезінде бұл қызмет бұрыштары жұмыс істеді дейді. Азаматтарға арналған үкімет Денисов аудандық бөлімінің бастығы Күләш Әлмағамбет. Бүгінгі күні облыста бізде 6,5 миллион қызмет көрсетіледі. Олардың 90% цифрлық түрде ұсынылған. Ал Денисов ауданында оның 95% электрондық түрде көрсетіледі. Ол үшін біз аудан басшылығына ризамыз. Ертеңгі тренд барлық қызметтерді гаджеттерге беру дейді Асхат Ескендіров. Басқарма басшысы Денисов аудан әкімдігінің фронт кеңсесінде жұмыс істеген кезде туындайтын қызметкерлердің проблемалары туралы да сұрады. Содан кейін ол өзі тұрғындар мен мемлекеттік аппарат қызметкерлерінің жеке мәселе бойынша қабылдау өткізді. Негізінен бізді жалақы, біздің аудандағы мемлекеттік қызметшілердің санын қысқарту мәселелері қызықтырады. Мемлекеттік қызметкерлерден шағым түспеу үшін дұрыс жұмыс жасау, қысқарту кезінде бос жұмыс орынды пайдалану туралы бірқатар ұсыныстар алдық дейді Денисов аудан әкім аппаратының басшысы Айгүл Бектемісова. Анастасия Панакшина бір жылдан бері жергілікті әкімдікте жұмыс істейді және дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша үй сатып алу мүмкіндігі қызықтырады. Асхат Ескендіров осы мәселеге қатысты уәкілетті органмен заң шеңберінде түсініктеме беретін мамандар көмекке келеді. Айтты. Егер нормативті құқықтық актілерде күшіне ену мерзімі қарастырылмаған болса, онда құқықтық актілер туралы заң күшіне енеді. Адамның қазіргі жағдайын нашалататын нәрсенің бәрі қолданылмайтыны туралы құқықтық актілер туралы заңда және Қазақстан Республикасының конституциясында айтылған дейді Асхат Ескендіров. Жеке мәселелер бойынша қабылдау кезінде Асхат Ескендіров үш мемлекеттік қызметшінің сұрақтары мен тілектерін тыңдады. Олардың әрқайсысын мүмкіндігінше шешуге көмектесуге уәде берді. Осындай ақпараттармен бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Аман сау болыңыздар.